Бүгінгі күні республикамыздағы 6936 ауылдық елді мекендерде 7-6 миллион адам тұрады. Олардың ішінде 1310-ның даму әлеті жоғары, 5192-нің даму әлеті орташа болып есептеледі. Әкімшілік маңызы бойынша 119-ы аудан орталықтары, 2382-сі кентік және ауылдық округтердің орталықтары. Ауылдардың жартысынан астамы шағын, тұрғындардың саны 500 адамдан аспайды. Және оларда ауыл халқының небәрі 9.7% тұрады. Даму әлеті жоғары елді мекендер саны көбінде Алматы, Қостанай, Ақмола облыстарында байқалса, керісінше бұл көрсеткіштің ең төменгі деңгейі Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе облыстарында қалыптасқан. Ауыл шаруашылығын жалпы өнімі 2012 жылы 1,9 триллион теңгені құрады. Немесе ол елдің ішкі жалпы өнімінің 4.1% сай келеді. Бұл ретте көптеген ауылдарда темір жолдың, тау-кен өнеркәсібінің, энергетика және экономиканың, басқа да салаларының құрылымдары, сондай-ақ шағын және орта бизнес нысандары орналасқанын және олар ел экономикасының дамуына елеулі үлес қосатынын атап өту керек. Бүгінде барлық ауылдар қолданыстағы нормативтерге сәйкес білім беру және денсаулық сақтау нысандарымен, электр энергиясымен және телефондармен толықтай қамтылған. Сонымен қатар ауылдық жерде мектепке дейінгі мекемелердің, мәдениет және спорт нысандарының тапшылығы байқалады. Бүгінде денсаулық сақтау нысандарының 71% бейімделген, білім беру нысандарының 189 апаттық ғимараттарда орналасқан, 692 мектептерде оқыту 3-4 ауысыммен жүргізіледі. Орталық ауызсу жүйесімен ауыл халқының 68% қамтылған, ал жергілікті маңызы бар автокөлік жолдарының 20% күрделі жөндеуге қажет етеді. Қазіргі уақытта ауылдық аумақтарды дамыту бойынша іс-шаралар қолданыстағы мемлекеттік салалық бағдарламасы және облыстардың аумақтарын дамыту бағдарламасы бойынша іске асырылуда. Ауылдарда инфрақұрылымдық дамыту бойынша шаралар білім беру, денсаулық сақтау, ақбұлақ, коммуналдық шаруашылықты жаңғырту және басқа да бағдарлама бойынша іске асырылуда. Атап айтқанда, білім берудің мемлекеттік бағдарламасы шегінде ауылдық жерлерде тек ағымдағы жылы республикалық бюджеттен 27,4 миллиард теңгеге 85 білім беру нысандарының құрылысымен қайта қалпына келтіру көзделген. Оның ішінде 63 мектеп, 17 мектепке дейінгі балабақшалар, 4 кәсіби техникалық лицейлер бар. Денсаулық сақтау нысандарын дамыту жөнінде бағдарлама шеңберінде 17,3 миллиард теңгеге 101 денсаулық сақтау нысандарын салу көзделген. Ақбұлақ және коммуналдық шаруашылықты жаңғырту бағдарламасының шеңберінде 34,4 миллиард теңгеге 168 ауыз сумен қамту нысандарының құрылысын салу және қайта қалпына келтіру, 2,5 миллиард теңгеге 14 ауылдарды газбен қамтамасыз ету көзделген. Олардың шеңберінде 2013-2016 жылдарға 373 миллиард теңге қаражатты бөлу жоспарланған. Бұдан басқа, ағымдағы жылы Қазақстан Республикасының агроөнеркәсіп кешенін дамыту бойынша 2013-2020 жылдарға арналған агробизнес 2020 бағдарламасы қабылданып, онда ауыл шаруашылық өнімдерінің көлемін 1,5 есеге ұлғайту, ауыл шаруашылығын дамыту үшін 10 триллион теңгеден астам жеке қаражаттар тарту қарастырылған. Сонымен қатар, жұмыспен қамтудың әлеуметтік бағдарламасы бойынша ауылдарға биылғы жылы 41 миллиард теңгенің көлемінде жұмыстар атқарылуда. Ағымдағы жылы жергілікті өзін өзі басқаруды дамыту қаржылай қолдау бағдарламасы бойынша әлеуетті жоғары және орта ауылдарда коммуналдық шаруашылық нысандарын, инженерлік және әлеуметтік инфрақұрылымдарын жөндеуге республикалық бюджеттен 6 миллиард теңге бөлінді. Жалпы айтқанда, республикадағы ауылдық жерлерде қалыптасқан өзекті мәселелерді шешу үшін белгілі жағдайлар жасалған. Қазақстанның әлемдегі ең дамыған 30 мемлекеттердің қатарына кіру жөнінде мемлекеттік басшысы ауқымды міндет қойғаны баршаңызға белгілі. Қазіргі уақытта оның тұжырымдамасы әзірленіп, урбанизация деңгейінің өсуі және қала тұрғындарының саны ұлғаюы бәсекеге қабілеттіктің шешуші факторлары ретінде айқындалды. Әлемдік дамыған мемлекеттерінде қала халқының үлесі ақшыта 77%, Канадада 76%, Бразилияда 86%, Аустралияда 89%-ға дейін құраса, бұл көрсеткіш Қазақстанда 54%. Қала халқының ең көп үлесі Қарағанды, Павлодар, Ақтөбе облыстарын, ең төменгі деңгейі Алматы, солтүстік Қазақстан, Жамбыл облыстарында. Сондықтан
әкімшілік құрылымдарды ірілендіру, ірі тауарлы өндірісті құру, ауылдарды дамытудағы өңірлік саясатының негізгі принципі болып табылады. Елді аумақтық кеңістікке дамытудың 2020 жылға дейінгі болжамды схемасына сәйкес, ауылдарды одан әрі дамыту, тіректі ауылдық елді мекендері анықтау және дамыту арқылы көзделген. Мемлекеттік басшының 2013 жылғы 13 сәуірде өткен кәсіпкерлер кеңесінде берген тапсырмасын орындау мақсатында өңірлік даму министрлігі ауылды жандандыру мәселелері бойынша жол картасын әзірледі. Ауылдық аумақтардың ағымдағы жағдайын бағалау үшін ауылдардың өндірістік, әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымдарды толықтай зерделеу және олардың әлеуметтік экономикалық дамуын талдауын негізінде ауылдарды топтастыруны ұсынылады. Топтастыру нәтижесінде тиісті даму шаралары дайындау үшін ауылдарды төрт топ анықталды. Бұл аудан орталықтары, тіректі ауылдық елді мекендер, ауылдық және кенттік округтердің орталықтары және басқа да ауылдар. Аудан орталықтары мен тіректі ауылдарды ауыл мен қаланың экономикалық, әлеуметтік, мәдени және демографиялық байланыстарына көпір болып, қызмет атқаратын экономикалық өсу орталықтары ретінде дамыту ұсынылады. Жол картасына сәйкес, тіректі ауылдық елді мекендерді, өңірлерді дамыту бірыңғай бағдарламасының шеңберінде жеке кешенді жоспарларды әзірлеу арқылы дамыту ұсынылады. Кешенді жоспарларда жұмыс істеп тұрған кәсіпорындарды кеңейту және жаңғырту, шағын және орта бизнесті, әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымды дамыту, тұрғын үй құрылысын салу, мемлекеттік, қаржылық, сервистік және басқа да қызметтерді дамыту бойынша шаралар көзделетін болады. Тіректі ауылдық елді мекендердің және оларға іргелес аумақтардың тұрғындарына қажетті әлеуметтік стандарттарды қамтамасыз ету үшін бұл ауылдарда жергілікті өндірістік және әлеуметтік инфрақұрылым құрылатын болады. Өз кезегінде тіректі ауылдық елді мекендер аудан орталығының, облыстық және аудандық маңызы бар қалалардың ықпал ету аймағына кіретін болады. Ауылдық және кенттік округтердің орталықтарын дамытуды облыс аумақтардың дамыту бағдарламасына, ал даму әлеуеті жоғары және орта ауылдарды аудандардың да аумақтардың дамыту бағдарламасында жүзеге асыру ұсынылады. Ол үшін тиісті облыстық және аудандық іс-шаралар жоспарын әзірлеп, оларда жұмыс істейтін кәсіпорындарын қолдау және кеңейту, орта және ірі ауыл шаруашылығы кәсіпорындарын құру, шағын және орта бизнесті, ауылдық инфрақұрылымдарды дамыту бойынша шаралар көзделетін болады. Тіректі ауылдық елді мекендерді дамытудың кешенді жоспарларын және ауылдық кенттік округтердің орталықтарын дамыту бойынша облыстық іс-шаралар жоспарларды өңірлік даму министрлігімен келіскеннен кейін облыстық мәслихаттар бекітеді. Ал даму әлеуеті жоғары және орта ауылдық елді мекендерді дамыту жөніндегі аудандық жоспарларды аудандық мәслихаттар бекітеді. Ол үшін облыстар мен аудандардың аумақтарын дамыту бағдарламасына өзгерістер енгізу керек. Ауылдық елді мекендерді дамыту бойынша кешенді жоспарларды, облыстық және аудандық жоспарларды қаржыландыру, мемлекеттік және салалық бағдарламасы, облыстар мен аудандардың аумақтарының дамыту бағдарламасы арқылы жүргізіледі. Ауылдық аумақтарды дамыту бойынша барлық бюджеттік инвестициялық жобалар өңірлік даму министрлігімен тиісті жоспарларға сәйкестігі жөнінде келісілуі қажет. Министрлік тіректі ауылдық елді мекендерді дамыту бойынша кешенді жоспарлардың, облыстық және аудандық жоспарлардың іске асырылу барысында мониторинг жүргізу нәтижесінде Қазақстан Республикасының үкіметіне қорытынды ақпарат ұсынатын болады. Осы шаралар ауылдарды дамытудың тұтастай жүйесін қалыптастыруға, қаражаттарды мақсатқа сай бөлуде және көздеген нәтижелерге қол жеткізуде орталық және жергілікті атқарушы органдардың шаруашылық нысандарының әрекеттерін үйлестіруді қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Бүгінгі күні жол картасының іс-шараларын орындау мақсатында министрліктің бұйрығымен ауылдық елді мекендердің даму әлеуетін анықтау бойынша өлшемдер, тіректі ауылдық елді мекендерді анықтау бойынша методика, сондай-ақ ауылдық елді мекендердің әлеуметтік экономикалық дамуына жыл сайын мониторинг жүргізу жөніндегі нысандар жаңартылды. Осы жұмыстың жүргізілуі біріншіден жергілікті атқарушы органдарға тапсырылатын атап өту керек. Ауылдардың әкімдерінің ролін арттыру мақсатында ағымдағы жылы жергілікті өзін өзі басқару мәселелері бойынша заң қабылданды. Онда жергілікті маңызы бар сұрақтарды жиындар, жиналыстар арқылы шешуде ауылдар мен кенттердің, аудандық маңызы бар қалалардың халқының ролін көтеру,
Ауылдық әкімдердің қаржылық және экономикалық дербестігін кеңейту көзделген. Ауылды жаңғырту бойынша жоғарыда аталған жүйелі шараларды іске асыру, экономикалық өсім орталықтарын қалыптастыруға және ауыл халқының өмір сүруіне қолайлы жағдайлар жасауға мүмкіндік береді. Осы бағыттағы жұмыстар жалғасатын болады. Біздің ұсыныстарымызды қолдауға сұраймыз. Назарларыңызға рахмет.